Ал Қарағандыдағы Теміртау қаласының халқы мердігерлердің шалағай тірлігінен жапа шегіп отырмыз дейді. Айтуларынша жаңғырту мемлекеттік бағдарламасымен жөнделген үйдің қабырғалары бір жыл өтпей құлап шатырдан су сорғалай бастаған. Елуге жуық отбасы мүшелері атыдардай жаңғырту бағдарламасымен үйлерін жөндетеміз деп бастарының пәлеге қалғанын айтады. Суаққан шатыр мен сылақтары әлден түсіп жатқан үйдің қабырғалары қыруар қаржыға жасалған жөндеу жұмыстарының нәтижесі. Былтырғы жылы бес қабатты тұрғын үйдің алдыңғы жағы мен шатыры жөнделген еді. Енді жауын жауса болды, төбемізден шелектеп су ағады дейді халық. Протекла вода, начала капать. Мы обратились. Бұрынғы шатырымыз екі есе артық еді. Қазір жасағандары мүлдем сапасыз. Үйдің іші ылғал. Жаңбыр қар жауса үйіміздің іші суға толып кетеді. Этого не было сделано. Үйімізді жөндетуге көбіміз келіспедік, бірақ құрылыс фирмасы жұмыстарды соған қарамастан бастады. Бәрі бұрынғыдан да жаман. Жөндеу жұмыстарына әр пәтер иесі 500 мың теңгеге жуық қаржы жұмсапты. Енді халық 10 жыл бойы ай сайын 5 мыңнан төлеуге мәжбүр. Бірақ құрылысты жүргізген мердігер компания бағаны үкіметпен келісіп қойғандарын айтады. Өздеріңіз білесіздер, қазір құрылыс материалдарының бағасы өте қымбат, сондықтан баға осыған сәйкес қойылып отыр. Бірақ қазір біз кезектен тыс тексеріс жүргізіп жатырмыз. Олқылықтар анықталса, міндетті түрде жөндейміз. Бірақ сапасыз атқарылған жұмыстарға халық іске үкімет араласпағанша бір тиын да төлемейміз деп отыр. Ал шенеуніктер іліп берген несиенің пайыздары күн сайын тоқтаусыз өсе береді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Информбюро 31 арна, Қарағанды.